Халықаралық балаларды қорғау күні мерекесі қарсаңында шағын футболдан қалалық турнир өтті. Спорттық сайысқа алғаш рет есту кемістігі бар балалар қатыстырылды. Ұйымдастырушылардың сөзінше осы тектес кездесулер мүмкіндігі шектеулі балалардың өзін өзгелермен тең санап әлеуметке тез бейімделуіне сеп болады. Алаңда Шафуан Шамерденов атындағы қалалық классикалық гимназияның құрамасы есту кемістігі бар балаларға арналған облыстық арнайы мектеп-интернатының оқушыларымен ойнауда. Кездесуде екі команда ұпай санымен тең түсті. Есеп 2-2. Біздің команда қалалық классикалық гимназия деп аталады. Біз нау есту кемістігі бар балалармен ойнаймыз. Және осыны өткізіп жатқан ағайларға көп рахметімізді айтамыз. Қалалық мектептердің оқушылары осыған дейін мүмкіндігі шектеулі балалармен бірде-бір рет футбол ойнап көрмеген. Турнирді тұңғыш рет облыстық футбол федерациясы өткізді. Ұйымдастырушылардың сөзінше, осы тектес кездесулер мүмкіндігі шектеулі балалардың өзін өзгелермен тең санап, әлеуметке тез бейімделуіне сеп болады. Біз мектептен тысқары жерлерге түрлі спорттық жарыстарға шығып көрмедік. Бүгін құлағы еститін құрдас балалармен танысып, бір алаңда футбол ойнап жатқаныма қуаныштымын. Біздің құрама осы турнирге тыңғылықты дайындалды. Жеңісті қолдан бермеуге тырысамыз. Бұл турнир балаларды қорғау күні мерекесі қарсаңында өткізілуде. Алаңда барлығы 6 құрама қарымта кездесу өткізді. Сайыстың ақтық кезеңінің қорытындысы бойынша жүлделі орындарды Назарбаев зияткерлік мектебі, Сафуан Шаймерденов атындағы қалалық классикалық гимназиясы және есту кемістігі бар балаларға арналған облыстық арнайы түзету мектеп-интернаты алды. Соңғы аталған білім беру мекемесінде бүгінде 150-ге жуық мүмкіндігі шектеулі бала оқиды. 50% ауылды жерлерден келгендер. Берік Қасен, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна.